сәлеметсіздер ме достар, біліп жүрегіңді жазылып осы видеоға лайк басуды сұраймын. Так, мына жерде QR код деген бар, ол дейтін енді каспи сияқты QR емес. Әзірше рассрочкамен төлеуге болады, я сканируйте дейсіздер терминалында, рассрочка алуға болады. Сосын сонда сотрудник сізге QR көрсетеді, сонда сіз төлем жасай аласыздар және очередь брон жасауға болады. Галереядан да нетуге болады. Жалпы қысқа нұсқа айтып кетейік, QR кодты 3 миллионға дейін алуға болады міне. Ал енді магазині барларға ғой, 20 мыңнан 3 миллионға дейін, көріңіздер ғой. Так, 5 минутта шешіледі. Даже клиент бұл маңызды емес, бірақ мен клиентімін ғой. 3 миллион, 20 мыңнан 3 миллионға дейін. Әзірше QR енді тек қана рассрочка, мен ойлаймын болашақта уже сіз немен кез келген терминал арқылы, BCS-ның, банк центркредит терминал арқылы осылай терминал деген кішкентай немен осылай сіз төлей аласыздар. Біліп жүрегімді жазылып осы видео лайк басуды сұраймын.